Алматыда төтенше жағдай мамандары жойқын жер сілкінісі болған жағдайда қалай әрекет ету керектігін пысықтады. Қалалық төтенше жағдайлар департаментіне шартты түрде қуаттылығы 7 балдық жер сілкінісі болған жөнінде хабарлама келіп түсті. Құтқарушылар жедел қимылдап тұрғындарды қауіпсіз жерге шығару, өртті сөндіру және адамдарды құтқару жұмыстарына кірісті. Ең бірінші бағыт ол өзіміздің тұрғындарды, халықты осы жер сілкінісі болған кезде қандай іс-әрекет жасау керек екенін көрсетуіміз керек. Барлық мектептерде, басқа оқу орындарының бәрінде өткізу керек. Барлық мекемелерде өткізу керек. Зілзала болған жағдайда баспанасыз қалған адамдар үшін 384 қабылдау пункті жұмыс істейді. Бұл орындар халықты жинауға, тіркеуге, уақытша орналастыруға және зардап шеккендерді қажетті заттармен қамтамасыз ету үшін қажет. Оқу-жаттығу кезінде 300-ден адам эвакуацияланып, зардап шеккен 10 адамға медициналық көмек көрсетілді. Табиғи және техногенді апаттар кездеседі. Біз Алматы қаласы бойынша одан бөлек тауда құтқару жұмыстары, тауға шығып, жаңағы сол жерде денсаулығына байланысты әйтпесе әртүрлі жарақаттар алып, соны таудан да құтқарып түсіреді, сол қызметтерді атқарып жатырмыз.